Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Қытай елімізге жалпы құны 26,2 миллиард долларға тең өндірісті қуатын әкеледі. Қос мемлекет арасында жоспарланған 51 бірлескен жобаның екеуі жүзеге асты. Атап айтқанда, ұнтақты полипропилен шығарып, жеңіл автокөлік жасайтын екі өндіріс орны іске қосылды. Бірлескен 51 жобаның жалпы сомасы 26,2 миллиард долларды құрайды. Жоспар бойынша химия өнеркәсібі, тау-металлургиялық кешен, инфрақұрылым, энергетика және автокөлік құрастыру салаларында ілкімді істер атқарылуы тиіс. Сондай-ақ жеңіл өнеркәсіп, мұнай өңдеу, құрылыс және ақпараттық технологияға қатысты бірлескен жобалар қарқын алады. Қазір қос мемлекет транспорт саласында тиімді әріптестік орнатып, құны миллиондаған долларға тең ауқымды істерді атқарып келеді. Қостанай облысының Лисаков қаласында Лего кірпіш шығаратын өндіріс орны ашылады. Жалпы құны 7 миллион теңгенің жаңа жобасын жеке серіктестік іске асырып жатыр. Қажетті қаржы шағын несие ұйымынан алынды. Бұл аймақта бәсекелестік төмен, өндірілетін өнім өте ыңғайлы. Кірпіштің бірінші қатарын қойып шықсаң, екіншісі арнайы құрылым секілді қатар-қатарымен арнайы желім арқылы қойылады. Тұтынушының қалауына сәйкес кірпішті кез келген түсте өндіреміз. Қажетті қондырғыларға тапсырыс бердік. Ай сайын 30 мың кірпіш шығаруды жоспарлап отырмыз. Егер сұраныс жоғары болса, онда өндірісті ұлғайтуға болады, дейді кәсіпорын басшысы Хафиз Укин. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде өндірілетін тауарларда ортақ жазба пайда болады. Еуразиялық экономикалық комиссия аймақ өнімдерінің арнайы өлшемдерін анықтауға кірісті. Мамандар сөзіне сүйенсек, одақ үшін ортақ таңба келер жылы қолданысқа енуі мүмкін. Сол арқылы кәсіпорындар өз өнімдерін әлемдік нарықта еркін саудалап, мемлекеттік қолдаудан кенде қалмайды. Сондай-ақ бұл бастамамен бірге одақ елдерінің өндірістік кәсіпорындары мен тауарлары туралы бірыңғай ақпараттық жүйе енгізіледі. Мұндағы мақсат аймақта қаржылық қолдау мен өндірісті дамытуға арналған жобаларды біркелкі жүргізу. Айта кетейік, Еуразиялық экономикалық одақта бірлескен өндірістің негізгі бағыттары атты стратегиялық құжат қабылданды. Табысты адам өзін жоғары бағалайды, бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.